Чемпионат басылымы быйыл жасындай жарқырап өнер көрсеткен Европаның футбол командалары туралы жазыпты. Red Bull Salzburg командасы басылым жасаған рейтингте 10-шы орында тұр. Осыдан аз уақыт бұрын бұл клуб туралы ешкім білмейтін. Бірақ Чемпиондар Лигасындағы тырнақ алды ойынында көзге түсіп, елесінде қалды. Топтық кезеңде Salzburg бельгиялық Генкке 6 гол салса, Ливерпуль мен Наполидің қақпасына 3-3 голдан топырлатты. Ал 9-шы орында Славия Прага тұр. Өкінішке қарай Славия топ жарып шыға алмады. Бірақ жеңіске деген құлшынысын басылым жоғары бағалапты. Ал Интерге 8-ші орын бұйырды. Интердің биылғы ойыны былтырғыдан көш ілгері. Командадағы үміт артқан үздік ойыншылармен қатар басқа футболшыларда намысты қолдан берген жоқ. А сериясындағы алғашқы 17 турда 13 ойыншы көзге түсті. Олардың ішінде 17 жастағы Эспозита да бар. 7-ші орынға табан тіреген испандық Хетафеге Құдайдың қарасқаны шығар, қаржыға жарымаса да Пепе Бордалас секілді білікті бапкері бар. Аяғының астындағы доптан айырылып қалатын басқа шағын командалармен салыстырғанда Хетафе допқа таласа біледі. Осылайша ойыны нәтижелі бола бастады. Жозе Мауриньо бапкерлікке келгелі бері ойыны жақсарып қала берген Тоттенхэм клубы да чемпионаттың тізіміне ілікті. Челсидегі жас ойыншылар алғырлығымен көңіл қуантса, Аякс адымын тұсаған ескі әдетінен арылды. Әдетте әлсіз команда қорғанысқа күш салып қауқарын көрсетеді. Бірақ Аякс қарсы шабуылға шығуды үйренді. Тіпті қарсыластарын қапы қалдырған сәттерде болды. Үшінші орында миландық Атланта тұр. Бұл үшін команданың жаттықтырушысы Джан Пьеро Гаспериниге алғыс айту керек. Гасперини өз жігіттеріне тайсалмай ойнап, қарсыластарын қыспаққа алып, доптан айырылмауды үйретті. Екінші орыннан көрінген ағылшындардың Лестері АПЛ-дағы үлкен алтылықтың бар жоғынан бейхабар сияқты ойнап жүр. Ал тізімнің басында Ливерпуль тұр. Бұған дейінде алғырлығымен танылған команда өз бапкері Юрген Клоптың арқасында біраз жетістіктерге жетті. Мәнерлеп сырғанаушылардың жасына қойлар шектеуді өзгерту керек. Фин жаттықтырушылары осындай талап қойып отыр деп жазады Иле басылымы. Бұл дауға ресейлік спортшылардың бірінен соң бірі жеңіске жетуі себеп болса керек. 16 жастағы Алена Косторная мен 15 жастағы Анна Щербакова және Александра Трусова мықтылығымен мойындатты. Италиялық Туриндегі гран-приде Этери Тутберидзе баттаған қыздардың бәрі де жеңіс тұғырынан көрінді. Бірақ Кове деп аталатын финдік спорт клубының бапкері Минну Ярвинен бұған таң қалмайтынын айтады. Ярвиненнің сөзінше 15 жастағы спортшылар ересектер сайысына қатыстырмауы керек. Ересектер арасындағы жарыста жасы 15-ке толғандар бағын сынай алады. Енді осы межені көтеру керек, дейді бапкер. Бұл жарыстағы ең төменгі меже өзгертілуі тиіс. Яғни жасы 17-ден немесе 18-ден асқан үміткерлер ғана сайысқа жіберілуі керек. Өйткені осы спортшылардың бапкерінің өзі ересектердің мұндай элементтерді орындай алмайтынын көпшіліктің алдында мәлімдеді. Бұл физиологиялық тұрғыдан дұрыс шешім болар еді. Себебі адамның денесі 16 жасында қатты өзгереді, дейді Минна Ярвинен мен оның әріптестері. Евроньюс 2019 жылы өткізілген спорттық сайыстардың ең қызықтысы мен ерекшесін іріктепті. Қараша айында регбиден Оңтүстік Африка Республикасы құрамасы 3-ші рет әлем кубогын иеленді. Бұл жолы командаға қара нәсілді капитан басшылық еткен. Бұл тарихта болмаған жағдай, деп баяндайды автор. Йокогамада өткізілген финалдық ойында оңтүстік африкалықтар Англияны 32-12 есебімен ұтты. Оңтүстік Африка Республикасы құрамасының бапкері Расси Расмус шешуші матч алдында командасының елді біріктіретін мүмкіндігі барын мәлімдеді. Әлқисса, әйелдер арасындағы әлем кубогы спорт десе, ішкен асын жерге қояр қауымның көңілін күпті қылып. Биылғы бәсекеде ақш командасы жеңіске жетті. Әлемнің әр түкпірінен келген жүздеген мың жанкүйер Францияға ағылды. FIFA деректеріне сүйенсек, матчты миллиардқа тарта көрермен тамашалапты. Тур де Франс сайысында ешкімге дес бермей келе жатқан британдық велошабандоздардан биыл Эган Берналь айласын асырды. Колумбиялық және оңтүстік америкалық спортшы ретінде алғаш рет әйгілі көпкүндікте озып келген ол осы жарыстың ең жас жеңімпазы екен.